Assalamu alaikum, kadirmende Müslüman bavurlar. Mineki bizde bugün tağı da jañalık. Negizi bizdin Kazakstan'da ofisimiz bar. Ol ofiste kazir Yerlan jene bizdin Nurislam, Rüstem degen dostlarımız bar. Allah'a şükür ofisimizde jaqsılap kol qalıp jatırmız. Sebebi men jaqında inşallah Kazakstan'a barğança bir osında bir jumıslardı yeterek jasawımız kerek. Al endi mineki bizde kazir aldığın köyüklerden karaganda tağı da 4 köyümüz dayındap koyduk. Hyundai Palisade, BMW 5-ci seri, jäne Hyundai Santa Fe Calligraph konfigurasiyası, jäne Kia K7 gaz, 3 litre gaz. Al endi men kazır Hyundai Santa Fe men BMW'nin iyilerin atın onca bilmeymin, sebebi bizdin Kazakstan'da Almaty kalasından tapsırıs bergen. Bizim Almaty kalasında ofisimizin adresi osu videonun siltemesine karanızdır. Jäne bizdin arnamıza kimde kim tirkelmegen bolsa onda tirkelip koyuñızdar. Keremet jıla jaña videolardı sizler birinci köp köresiñdir. Jäne Kazakstandagı eñ kol jetimdi bağada, eñ tiyimdi bağada İlya Avtokorea bizden alasıñdar. Bizdin osu avtobiznes salasında jürgenimizge 4 jıl boldı. Jastan içinden alğaş ret bastağan men dep aytalam. Al Erlan bawırım, no, BMW kölügünün iyesinin atı kim? Azat ağa. Aha, sosun Santa Fe'nin kölüktün iyesinin atı? Aha, jaksa. İsterin ala bereket bersin. Al Azat ağa, sizge ülken rahmet bizim kölügümüzge tapsırıs bergeniñizge. Mineki BMW 5-ci seri kölügün alıp otur bol ağamız. Otbasıñızga miniñiz, aydanız, jäne kelesi jolı bizden tapsırıs beretin bolsaŋ, sizlerge keremet jeñilik jasap beremiz. Boda 2 litre turbo benzin, 8 satılı 250 kW'nın küşü var. Jalpı aytqanda 3.7 litre sıyaqtı jüre aladı. Gazdı, gaz dep qoy, benzinin tutunuğu 2-den sal joğarı litre jeydi. Jäne salon bir körsete ketik. Mineki bul M komplektatsiya. Salonu qoŋır. Jäne Harman Kardon Audi akustikasımen jasalğan, jäne bu soñğı komplektatsiya bolğandıqtan mineki mana sideniyasında osında uzunluğu sizler bayqaysızlar. Al bunun jürüsin tek qana BMW'ni minген adamdar qana biledi. Al olay bolsa Koreyanın köyünü qaytıp oralayıq. Mineki endi Almas ağamız Hyundai Santa Fe 2.5 litre turbo benzin, qaytalap aytam, 2.5 litre turbo benzin kölügü. Bul Kazakstandagı 6 satılı 180 attın küşüne teñ keletin kölük emes. Bul Koreyanın original kölügü, yani GDI motor 8 satılı 281 attın küşü var. 281 attın küşü var degen söz, bul yani 3.7 3.5 litre sıyaqta jürüp bere aladı. Al janarmaydı 2.5 qıp tutunadı. Bul kölüktün tüsü mokrı asfalt, bırak karasanızdar kişkene jasılğa qaray teñilgen. Al endi bunun salonu aytatın bolsaq, yani 5 orındıkta kaligrafi komplektasiyası, kölükte jalpı tek panorama ğana jetispeydi, kalğanın barlığı var. Jäne boda mineki Palisade'tin restylingde ğana şıkkan mineki na batırma avtozavod, yani jumısıñızğa bara jatkan kezde kölükte terezeden şıkarıp ot aldırasız da, eger kimde kim parkingten iki jaktan maşinanı jayday almaytındar kısıp koyğan bolsa, no, tınış ğana паркеттен басып көлүңүз алдыга чыгарасыз. Кандай керемет карс халкы, халкка жалпы адамдар өзү тутунууна керемет сиздерге көлүк жасап чыгарады. Жалпы мен сизге айтайын, Япониянын көлүктөрү бар, басыжасынын көлүктөрү бар, карс халкынын көлүктөрү эч кимден кем эмес. Ону сиздер айдаңыздар, сөгүзү билесиздер. Маган рахмат айтасыздар. Ал одан кийинки 3-жү көлүк. Энди бул көлүктүн энди тек гана өзүнүн руль мүнөтүн жагынан гана эсик ачылады. Өткөнү бул карстер. Мынаки Kia K7 көлүгүн караңыздарчы. Бул кара түстү, бондай кара түстү көлүк жалпы Kia K7-ге жарасады. Себеби бул жартылай премиум класс, яғни бизнес класска карай жакын. Яғни толугураак айтатын болсок, Toyota Camry'den бир класс жогору ол Toyota Avalon. Toyota Avalon көлүгүнө аңсап жүргөндөр болсо, немесе Toyota Camry көлүгүн аңсап жүргөн адамдар болотун болсо, осы Кореянын бензин немесе газ көлік Kia K7 көлік алыңыздар, немесе Hyundai Grandeur алыңыздар. Енді бұл көліктің қысқаша нұсқаша айта кетейік. Мінекей. Бұл көліктің, яғни,
комментациясы өте керемет, жүрісі тура сондай. Kia K5, Hyundai Sonata көліктерінен қарағанда бір класс жоғары болғандықтан өте жұмсақ жүреді. Және памет сиденье, бұл көлікте қайбір комментациясы таңдасаңыз да, Audi сиденье, Padre сиденье, 216 климат контроль, жолды балықтан ұстау, круиз контроль, былайша айтқанда барлығы бар. Тіпті мына қараңыздаршы. Арт жағында мінекей мультимедианы управлять ету бар. Бажата қараңыздар. Қажетті барлық опциялардың кестіре аласыздар. Ал енді Қазақстанға көп сатылған көліктердің бірі ол әрине Palisade. Біздің қазақ бауырларымыз Қазақстанның көбінесе алатын адамдар мінекей осында Palisade-ті алады. Бұл былай қарасаң шағын, ішінде отырсаң сондай кен, яғни Hyundai Santa Fe, Kia Sorento-дан қарағанда кішкене ұзынырақ. Бұл көліктің барлығы 7 орындықты болады, немесе 8 орындықты болады. Бұда тұрған мотор 3.8 литр бензин, 8 сатылы, 295 сатының күші бар. Бұл көлік қазір Дәуренбек аға алып отыр Шымкент қаласына, себебі передний привод, яғни алдыңғы 2 дөңгелекті жетек, жалпы жылы өңірлерге 2 алдыңғы дөңгелекті жетек көлік бола береді. Және қаланың ішінде айтатын болсаңыздар, бұның бағасы өте арзан, 2022 бар болғаны 3000 километр ғана, шақырым ғана жобасында жүрген. Бұл көлікте 216 климат контроль, және алды сиденье, Padre сиденье, жалпы үлкен өзінің мониторы, арт жағында 2 орындық, және бала шағаларыңызды тек қана арт жағына жібересіздер де қолдарына бір-бір планшет бересіздер, сіздерді мазаламайды. Ал енді кеттік. Жалпы ағайын бауырлар, осы мен айтылған әңгіменен сіздер бір нәрсе сіздерге керек. Әрине, бұлардың бағалары сіздерге білу керек болса, видеоның астындағы описание қарасаңыздар, сол жақта бағаларын көресіздер. Енді бұл жерде әртүрлі баға құбылмалы болады. Мен сіздерге нақтырақ айтайын, біздің байланыс нөмірге хабарласыңыздар, сол жақтан тегін ақпарат аласыздар, және Қазақстанның офисімізге келіп, сол жақта толық ақпарат алып, жақсы керемет көліктер тапсырыс бере аласыздар. Қазір ораза айы жақындап қалды, Аллаға шүкір, ораза айына жақсы бір жеңілдік жасаймыз, және доллардың қымбаттауына байланысты бізде тағы да жеңілдік бар. Біздермен бірге болған Нұрлан, Илья Автокария жасасын деп бір лайк басыңыздар. Келесі видеода жолыққанша аман сау болайық.